Жыл басталғалы әлем бойынша кірісі жоғары активтер қатарынан көрінген теңге бүгін тұмады елдері бойынша кірісі төмен валюталар қатарынан көрінді. Қазір оның долларға шаққандағы бағамы 378 теңге 53 тиын. Тәуелсіз мемлекеттер достастығы бойынша Ресей рублінің табысы жоғары. Екінші орында Армения драмы, кейінгі сатыда Әзербайжанның манаты жайғасты. Кірісі төмен активтердің көшін Өзбекстан валютасы бастайды. Біздің теңгенің кірісі 0,133%-ға түскен. Әлем бойынша Эфиопияның бір ақша бірлігі кірісі жоғары валюталар тізімін бастап тұр. Қор индекстері күрт құлдыраған соң күміс пен алтынға деген сұраныс өскен. Кірісі төмен валюталар қатарында Свазиленттің лиланг гиния, Австралия доллары және Сейшель рупиі бар.